Ал коронавирусқа қарсы вакцина дайындаудың шешуші кезеңі келер жылдың қаңтарында дайын болуы мүмкін. Сол уақытта індетке қарсы препараттың жағымсыз әсерлері белгілі болып, екпенің кемшін тұстары айқын көрінуі ықтимал. Ресейлік сарапшылар осындай болжам айтып отыр. Әлем жұртшылығы үміт артқан вакцина қашан дайын болады және Қазақстан халқы екпесіз коронавирустың екінші толқынынан қалай өтеді деген сауал көпті мазалап жүргені белгілі. Бақытнұр Әлібай бағамдап көрген еді. Мынау Қазақстан ғалымдары дайындап жатқан вакцина. Бұл препарат иммунитетті күшейтіп, инфекцияға қарсы қорғаныш қалыптастырады екен. Осы жылдың аяғына дейін жалпы біздің тышқандарға жасап жатқан және мынау қамәк дейді ғой, қамәктарға жасалған эксперименттерді аяқтап, тамамдап, одан кейін осылардың үлгілерінің арасында қандай тиімдісі, ең тиімдісін таңдап, келесі жылы жалпы клиникаға дейінгі зерттеулердің келесі сатысы бұл, яғни маймылдарға эксперименттер жасау. Соны жүргіземіз деген жоспарымыз бар. Ал ғылым комитетінің бақылауымен дайындалып жатқан тағы бір қазақстандық вакцинаға қазір екінші кезеңді клиникалық сынақтар жүргізіліп жатыр екен. Осы кезең нәтижесіне сәйкес сынаудың үшінші кезеңі басталмақ. Айтпақшы, бұл екпені білім және ғылым министрінің өзі бастап, бірнеше адам ектірген болатын. Ғылым комитет өкілдерінің хабарлауынша, препарат салдырғандардың жағдайы жақсы көрінеді. Әзірге әлемде 10 шақты вакцина соңғы сынақтан өтіп жатыр екен. Оның да нәтижесін ұзақ күту қажет. По оптимистичным. Оптимистік болжам жасасақ, вакциналар алдағы жылдың көктемінде немесе жаздың басында дайын болады дей аламыз. Ал жаппай вакцинациялау келер жылдың күзінде басталады деп жобалауға болады. Ал Қазақстан билігі әзірге тұмауға қарсы вакцинаны егіп, қолдан келгенін істеп жатыр. Бүгін премьер-министр осы екпенің арқасында пневмония мен жіті респираторлық вирустық инфекциямен ауырғандардың саны былтырғымен салыстырғанда азайғанын алға тартты. Бұдан бөлек, жаздағы қырғын кезек ахуалды ескеріп, үкімет енді маска бағасын 26 теңге, ПТР тест құнын кей жерде 6-7 мыңға дейін төмендетті. Бірақ азаматтарды карантиндік шаралардың қатаңдатылуы көбірек мазалайтын сияқты. Алматылықтар қала айналасына тағы да блокбекеттер қойылады екен деп дүрліккен болатын. Алайда жауапты мамандар бұл ақпаратты жоққа шығарды. Жалпы үкімет өкілдері ауырғандардың саны қазіргідей біртіндеп өсетін болса, адамдарды үйден шығармайтындай локдаун болмауы да мүмкін деп отыр. Бақытнұр Әлібай, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұр Сұлтан.